Қайырлы кеш, қазақстандықтардың проблемалық несиелері кешірілуі мүмкін бе? Елімізде бизнес кімнің кесірінен құрдымға кетуі мүмкін? Осы сұрақтарға информбюро тілшілері бірер минуттардан соң жауап береді, ал қазір Зейнет Кейзет жобасы. Рахмет. Қайырлы кеш, эфирде Зейнет Кейзет бағдарламасы. Студияда Әйгерім Ердәулет. Бойымызда күш-жігеріміз тасып тұрған шақта 40-50 жылдан кейін не болар екен деген ой кім-кімнің де қаперіне кіріп шықпайтыны анық. Бірақ еңбекке қабілетті кездің сыныптай сырғып, тез өтіп кететінін де бір сәт саралап қойған жөн. Неге екенін бүгінгі хабарымызда тарқатып айтамыз. Бүгінде қорда 13 триллион теңгеге жуық қаражат жатыр. Оның қомақты бөлігі міндетті зейнетақы жарналары есебінен жинақталған. Ол сіз бен біздің ай сайынғы жалақымыздың 10%-нан ұсталынатын жарна. Ал өз шоттарын ерікті түрде толтырған азаматтардың жинағаны 2 миллиард теңгеге жуықтапты. Осы ретте бүгінгі хабарымызда біз ерікті зейнетақы жарналарының артықшылықтары туралы айтатын боламыз. Бұған дейін ерікті зейнетақы шотын ашу үшін салымшыға қор бөлімшесіне алдын ала барып, өтініш жазу керек болатын. Енді биылғы жылдың мамыр айынан қолданысқа енгізілген артықшылық шот қорға алғашқы ерікті жарна аударылған сәттен бастап автоматты түрде ашылады. Жарналарды екінші деңгейлі банк бөлімшелері мен Қазпошта арқылы жеке куәлігіңізбен барып та аудара аласыз. Сондай-ақ, ерікті жарнаны тек өзіңіз үшін ғана емес, өзге адамдардың пайдасына да аударуыңызға болады. Мәселен, үйде бала тәрбиесімен отырған жұбайыңыздың не болмаса мардымды зейнетақыларын алсын деген ниетпен ата-анаңыздың пайдасына ерікті жарнаны тұрақты түрде аударып қойсаңыз, бұл сіздің олардың болашағы үшін қамданған қадамыңыз болады. Тағы бір артықшылық, әрбір салымшы шотына ерікті зейнетақы жарнасын қандай көлемде аударатынын өзі анықтайды. Сіз мұны әр ай сайын 90 сайын тіпті апта сайын аударып отыруыңызға болады. Мейлі бұл 2000, 5000 немесе 10000 теңге болсын. Қорға ерікті жарнаны кәмілеттік жасқа толмаған бала да аудара алады. Басы оның ресми өкілі, ата-анасы немесе асыраушысының бірі, қор салымшысы болуы керек. Айта кету керек, ерікті зейнетақы жарналарын зейнет жасына жетпей, белгілі бір санатқа жататын азаматтар ала алады. Олар 50 жасқа толғандар, мүмкіндігі шектеулі азаматтар, сондай-ақ Қазақстаннан тысқары жерлерге тұрақты тұруға кететін немесе кеткен шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдар. Қазір студияға тапқыр теңгетайды шақырып, төлемдерді алу үшін салымшы өтінішті қалай толтыру керек екенін біліп алайық. Сәлем. Ерікті зейнетақы жарналары есебінен зейнетақы төлемін алуға өтініш берер алдында салымшы электрондық цифрлық қолтаңбасы, жеке куәлігі, ұлттық валютада ашылған банк шотының бар екендігіне көз жеткізуі қажет. Содан кейін қордың ebf.kz сайт арқылы жеке кабинетке цифрлық қолтаңбаның көмегімен өтіп авторлануы қажет. Содан кейін зейнетақы төлемдерін тағайындау туралы өтініш беру қызметін таңдап, тиісті құжаттарды толтырып, электрондық цифрлық қолтаңбамен қол қоюы шарт. Рахмет, Теңгетай. Ерікті зейнетақы төлемдерінің тиімді тұстары мұнымен бітпейді. Дәл осы аударымдарды жасап отырған азаматтарға салықтық жеңілдіктер де қарастырылған. Бұл туралы нақты түсіндіріп беру үшін тікелей байланыста Алматы қаласындағы филиалдың бөлім бастығы Гауһар Ешмаханқызы. Қайырлы кеш, сөз сізде. Қайырлы кеш. Заңға 2021 жылдан бастап жеке және заңды тұлғалардың ерікті жарналарды аударуын ынталандыруға бағытталған өзгерістер енгізілді. Мәселен, қаңтар айынан бастап жұмыс берушінің қызметкердің пайдасына аударған ерікті зейнетақы жарнасы жеке тұлғаның табысы ретінде қарастырылмайды. Жұмыс беруші үшін мұндай шығыстар корпоративтік табыс салығын есептеу кезінде шегерілуге жатады, яғни жұмыс беруші салық салуда жеңілдіктерге ие болады. Енді нақты мысал келтіріп есептеп көрейік. Мәселен, Айна есімді 35 жастағы келіншек жинақтаушы зейнетақы жүйесіне қатысқан. 12 жылдан бері 200-250 мың теңге жалақы алып жұмыс істеп келді. Ол қордағы шотына инвестициялық табыс есебімен бірге шамамен 5,4 миллион теңге жинап үлгерген екен. Енді араға жылдар салып, 63 жасқа толған Айнаның алатын зейнетақысын болжамды калькулятордың көмегімен есептеп көрейік.
Міне, біз 2049 жылдамыз. Ол кезде айнаның зейнетақысы шамамен 124 мың тенге болады. Егер салымшы 5 мың тенге көлемінде ерікті зейнетақы жарнасын ай сайын қорға аударып отырса, зейнетке шыққанша шамамен 1,2 миллион тенгедей жинап, зейнетақысы 144 мың тенге болады екен. Бүгінге айтпағым осымен тәмәм, ал қазір бүгінгі күннің ең өзекті жаңалықтарын информбюродан біліңіз.